Bugün Алматыда нөмірі бірінші балалар үйінің тәрбиеленушілері, заңгерлер мен қоғамдық белсенділер баспасөз мәслихатын өткізді. Біздің арнада көрсеткен репортаждан кейін балалардың тағдырын алаңдаған ересектер бұл мәселені жариялы түрде шешу керек деп санайды. Естеріңізге сала кетейік, жетімдер үйінде тәрбиеленіп жатқан бойжеткен мекеме қызметкерлері күш қолданып, қысым көрсететінін айтқан болатын. Арнамыздан көрсетілген кадрларда кәмелеттік жасқа толмаған балалар үйінің тәрбиеленушілері мекеме басшылығы тарапынан қысым көретіндерін, тәртіпке көнбегендерді ересектер жұдырықпен тәрбиелейтінін ашық айтқан еді. Вот то, что мы выставили на Фейсбуке, где дети признаются, что их бьют. Біз Фейсбукта жариялаған бейнетаспада балалар өздерін ұратынын директордан қорлық көретіндерін айтады. Біздің қор жәбір көрсету конвенциясы бойынша, балалар ісі конвенциясы бойынша және әйелдерге қатысты әртүрлі дискриминация түрлерін жою туралы конвенцияға сәйкес жұмыс істейді. Балалардың айтуынша, видеодағы сөздерді терістеу үшін балалар үйінің басшылығы оларды райларынан қайтаруға үгіттеп жатқан көрінеді. Бүгінгі жиынға да олардың барлығы бірдей қатыса алмапты. Телефоны там еще что-то хотят купить им. Балаларды жауап қойып, директор оларға телефон, тағы да басқа заттар алып беремін деп кешегі айтқан сөздерінен бас тартуға көндіріп жатыр. Бізді ешкім ұрмады деп айтыңдар деп. Директор өзін орнынан алып тастайды деп қорқады. Адам құқықтары мен заңдылықты сақтау жөніндегі бюро қызметкерлері, психологтар, құзырлы мекеме мен қоғамдық өкілдер балаларға өз құқықтары жөнінде сан мәрте арнайы дәріс оқылса да, балалар өз мүдделерін қорғауға келгенде әлсіз дейді. Өйткені жергілікті органдар атышулы істерден қашып, мәселені жылы жауап қоюға тырысады дейді. Ал нөмір бірінші балалар үйінің директоры бүгін арнамызға арнайы сұхбат беріп, өзінің бұл мекемеде жұмыс істеп жатқанына 11 айдың көлемі болғанын, жаңа адамды балалар қиын қабылдайтынын айтып, бәріне бірдей жағу мүмкін емес екендігін жеткізді. Ал ұрып-соғу дерегіне қатысты жасөспірімдер құзырлы органдарға шағымдана алатынын да ескертті. Неге олар, яғни тура осы пресс-конференцияда ұйымдастырады, неге олар жаңағы ішкі істер органдарынан бармайды? Әрқайсының мысалы тәрбиешілері бар. Бұл жерде қорыққандық мәселе емес қой. Сондықтан да қазір біз өзіміз демократиялық елде тұрып жатырмыз. Әр баланың өзінің ұсынысы бар, әр баланың өзінің ойы бар. Аталмыш мәселеге әділетті баға берілу үшін оған балалар құқықтарын қорғау жөніндегі уәкілдің араласуы дұрыс. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.